Ордабасылықтар алғашқы оқу жылын компьютерсіз бастады. Бұлай дейтініміз, ауданға тиесілі техникалық құрылғылар оқушылар қолына әлі жетпеді. Тапсырыс берілген, осы айда толық қамтамасыз етіледі деп күтілуде. Бұдан бөлек Ордабасы ауданы бойынша қанша бала дәстүрлі түрде білім алады, ал бірінші сынып табалдырығын аттағандар саны қанша. Аудандық білім бөлімінің басшысы Шуға Тұрмаханбетқызы айтып берді. Оқушылардың басым көпшілігі онлайн форматта білім алса, біраз бөлігі штаттық режимде және мектеп табалдырған енді аттағалы отырған бүлдіршіндер кезекші сыныптар арқылы оқиды. Ордабасы ауданында жалпы саны 65 мектеп бар. Оның ішінде 14 білім ясының шәкірттері дәстүрлі түрде оқиды. Ал қашықтықтан оқитын оқушылардың саны 33038-ді құрайды. Компьютердің жетіспеушілігі бұл өңірде де басты мәселеге айналып отыр. Республикалық бюджеттен 3530 компьютер, облыс қазынасынан 289 және аудан бюджетінен 96 техникалық құрылғыларды алуға қаражат қарастырылған. Алайда Алматы қаласына берілген тапсырыс кешіктіріліп жатқанға ұқсайды. Ордабасы аудандық білім бөлімінің басшысы Шыға Тұрмағанбетқызының айтуынша, апта көлемінде бұл мәселеге нүкте қойылады. Алдымен әлеуметтік аз қамтылған отбасы балаларына үлестіріледі. 65 мектебімізде 33969 бала білім алады. Бүгінгі қаштан білім алу екендігін барлығымыз білеміз. Бүгін бірінші сабағымызды бастадық. Ауданымызда 14 мектеп штаттық режимде оқып жатыр. Онда 908 бала оқиды. Кезекші сыныпта, яғни ата-аналардың өтініші бойынша бірінші сыныптарды да оқытып жатырмыз. Сол 65 сыныптың ішінде 15 мектебіміз кезекші сыныптарды, бірінші сыныптарды қабылдап, бүгін оқуын бастады. Онда 535 бала білім алады. Сонымен бірге даярлық сыныптарға 2488 баланы қабылдадық, бірінші сыныптарға 3579 оқушыны қабылдап отырмыз. Әлде де ата-аналардың балаларды алып келіп жатқандықтары бүгінгі таңда бар. Енді мынау бүгін қаштан оқыту кезде ең бірінші балаға керегі компьютер, ноутбук, смартфон телефондары, міне осы жағы балдарға бізге қиындық тудырып жатыр. Сонымен бірге мына әлеуметтік төмен отбасы балаларына 1200 балаға ата-аналарының счеттарына 25000 теңгеден қаржы аударылды. Әлде де 447 оқушымыз бар, бұл оқушыларға да осы қыркүйек айында қаржы аударылатын болады. Мектеп кеме, білім теңіз. Мектеп қабырғасында білім алу аудан бойынша 14 мектептің оқушыларына бұйырыпты. Себебі білім ордасы шалғай жерде орналасқан, интернет желісі іске қосылмаған және адам саны аз шоғырланатын орын болып табылады. Дәл осындай Ордабасы ауданына қарасты Боралдай ауылында Нәсіпбай Оразбаев атындағы жалпы орта мектеп бар. Ағымдағы жылы білім саласына енгізілген өзгерістерді ескерсек, 180 оқушыдан аспайтын мектеп штаттық режимге ауыстыру көзделген болатын. Бұл мектеп 100 орындықта. Бүгінде оқушылар екі ауысым бойынша білім алуда. Бұрын бір ауысымда оқитын тұғымыз, ал қазір екі ауысымда оқып отырық. Азанғы уақытта бірінші ауысымда жоғары класстар оқиды ол, яғни 89 оқушы, және түс қайта 45 оқушы оқиды. Және бізде қазір осы карантинге байланысты жартылай жетім, аз қамтылған көп балалы балаларға бізге демеушілердің атынан, білім бөлімінің атынан көмек беріліп тұрады. Жартылай жетім балаларымызға, жартылай екі баламызға бізге 25 мың теңгеден 3 отбасының 5 оқушысына 25 мың теңге ақша берілді. Және ол 25 мың ақшаға бізде құрал сайман, киім кешек деген сияқты балалар киім алды, ол да бар. Одан кейін бізде жартылай жетімнің бір жаңағы мұғалім және өзінің баласына 50 мың теңгелей ақша берді. 20-20 бағдарламасы бойынша жіберген соң оған ноутбук алды. Және де бізде қазір шалғайдағы болған екен, бізде келесі Қызыл Сеңгір деген ауылдан екі жаңағы автобус қатынайды, 2 сағат сайында не қылып азанғы уақытта қатынап әкеп тастайды 22 оқушыны. Және 2 сағат сайын автобустың іші дезинфекцияланып тұрады. Және білім бөлімінен бізге ол дезинфекцияға хлор және заттардың бәрін білім бөлімінен бізге көмек беріп
тұрады. Біз қазіргі таңда штаттық режимде оқып жатырмыз, және де бұған барлық ата-аналар да, оқушылар да разы. Және де бізге қашықтықтан оқуға бізде интернет желісі қолжетімсіз. Сол себептен де біз штаттық режимде оқып жатырмыз. Және де осындай штаттық режимде оқуға мүмкіндік берген Білім және ғылым министрлігі Асхат Аймағамбетов мырзаға алғысымызды айтамыз. Әрине жылдағыдан ерекшелік бар, себебі біз бұнда ара қашықтықты сақтаймыз, бірге құрбыларымызбен бірге жүре алмаймыз, ара қашықтық сақтаймыз. Және де бұнда бір санитарлық ережелерді міндетті түрде сақтау керек. Бұдан өзге ауданда 15 мектеп даярлық сыныбы мен бастауыш сынып оқушыларына арналған. Қажымұқан ауылдық округі Темірлан ауылында орналасқан Батысу жалпы орта мектебі бүгінде кезекші сыныптарды оқытуда. 300 орынға арналған білім ордасында жыл сайын 2 бастауыш сынып білім алатын еді. Мұнда бала санының 15-тен аспауы үшін 3 кезекші сынып құрылған. Ал жоғары сыныптардың қашықтықтан білім алуына еш кедергі жоқ. Интернет желісі орнатылған, дейді мектеп директоры. Мұнда қазір 400-ден астам бала білім алуда. Мектепте 3 кезекші сынып, 1-ші сынып оқушыларынан 3 кезекші сынып жұмыс жасауда. Әр сыныпта оқушылар саны 15-ден аспайтын. Әр бір оқушылардың отырған парталарының аралығы да санитарлық талаптарға сәйкес. Жалпы мектепте осы штаттық режимде оқыту мақсатында барлық санитарлық талаптарға сәйкестендіріп жұмыстар жасалынған. Тек бірінші сыныптар ғана мектепте кезекші сыныптар арқылы оқып жатыр. Қалған сыныптар қашықтықтан мектеп онлайн платформасы арқылы сабақтарын оқуда. Мектептің оқушылары түгел 100% мектеп онлайн платформасына тіркелген, аккаунттар ашылған. Тапсырмалар сол платформа арқылы жүргізілуде. 14 оқушы аз дегенмен, бірақ барлық бала жаңағы бір сыныпқа келгеннен кейін бір-бірінен қимай қалды да, бір-бірін достары үшінші топқа кеткеніне. Жалпы балдардың көңіл күйі жақсы, ата-аналарда қуанышты мектепке келіп оқығанына, өйткені үйдегі жаңағы қашықтан оқыту мен мектепке келіп оқытудың айырмашылығы әлдеқайда көп. Мектепке келгеніне ата-аналары өте қуанышты. Енді барлығы мектепке келгенде оның ішінде 4 оқушы қашықтан оқимыз деп өтініш жазбады. Қалған ата-аналар өз өтініштерін берді. Енді бізде мектепке келіп оқығанда балдардың ерекшелігі негізгі пәндер сауат ашу, математика, жаратылыстану, дүниетану пәндері мектепке келіп оқытылады. Қалған еңбек, көркем еңбек, дене шынықтыру, өзін-өзін тану, музыка, одан кейін ағылшын тілі, орыс тілі деген пәндер ол қашықтан оқытылатын болды. Оқудың инемен құдық қазғандай екенін білетін ата-аналар балаларының мектеп қабырғасында білім алатындығына дән риза. Себебі қашықтықтан оқу белгілі дәрежеде білімін шыңдауға жеткілікті дегенге сене қоймаса анық. Енді бұл мектепке балдардың келгені бізге өтім тиімді. Өткені өткен жыл марттан бері балдар келген жоқ. Үйде қолымыздан келгенше оқыттық. Бірақ бұған дейін бұл ескі Батысу мектебінде 3 балам бітірген. Немерелерім начальный школа жаңағы бастауыш мектепте оқыған, биыл 1-ші класс оқып жатыр. Жақсы өздері сағынысып келді. Барлық жаңағы сақтау ережелерін сақтаймыз, өзімізге өзіміз жауапкершілік аламыз. Бір мезгіл келіп кеткен жақсы ғой, балаға да жақсы коллектив көреді. Келген жақсы болды, өзімізге өте қуандық келгенде. Бірақ жаңа азанда келгенде барлық үлкен класстар жоқ, басқа класс жоқ, мектептің осыншама әдемі, мектептің осыншама құлазып тұрғаны жүрегімізге қатты тиді. Қашықтықтан оқыған бәрібір осы өзіміздің мұғалімнің алдында отырғандай болмайды. Коллективте баланың өзінің ұжымымен отырғандай болмайды. 3 бала, бір қызым бар. Осы 4-ті де осы Батысу мектебінде оқыған. Қазір енді үлкен балам немересі, баласы мынау, немерем оқып жатыр қазір осында. Бүгін білім күніне 1-ші сыныпқа келіп. Қазіргі енді мынандай заман болып жатыр ғой енді. COVID-19 деген індет шығып, бәріміз содан сақтанамыз деп осындай жағдайға келіп отырмыз. Негізі сыныпта оқыған, мектепте оқыған тиімді деп ойлаймын да балдарға. Менің өзім қазір 10-ші сыныпта оқитын 3-ші балам бар да. Ол кісі е оқыған, е оқымаған білмейді оны. Қадағалаймыз. Қадағалағанмен де енді жаңағы компьютермен, телефонмен. Ана жерде сабаққа дайындалып отыр ма, әлде ойын ойнап отқанын білмейсің оны. Негізі
жаңағы індетіміз баялап, мектепте оқыған әдемі ғой. Бірінші қыркүйек бұл ерекше күн, себебі алғашқы қоңыраудың соғылып, оқушы ұлдарымыздың ақ көйлек қара шалбар киіп, ал қыз балаларымыздың бастарына ақ бантик тағып, қолдарына гүл алып, мұғалімдермен көрісіп, достармен қауышатын сәті осы күн. Ал мектеп табалдырығын алғаш аттағалы отырған бүлдіршіндер мектеп деген ұғымның не екенін түсінетін сәт осы бірінші қыркүйек. Ал бүгінше, бүгін көріп тұрғандарыңыздай мектеп қабырғасы тым тырыс, өкінішті. Әйгерім Орынбасар, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.